Армағайын жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда Жадыра Серікқызы, суырда аудармада Марат Жұмабек. Бүгін көретіндеріңіз. Халық денсаулығы туралы көптің көңілінен шығатын кодексті бүгін парламент қабылдады. Халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекс жобасына өзгерістер мен толықтырулар енгізді. Тұрпандық тұрғындар таяуда толық ауызсумен қамтылады. Оған жәрдем жұмыспен қамтудың жол картасы. Қыруар қаржы бөлініп, осы жоба іскасса халық игілігіне дұрыс болатын еді. Төтенші жағдай мерзімінде кәсібін уақытша тоқтатқандарға көмек. Елде шағын кәсіп иелеріне қолдау көрсетудің екінші кезең басталды. Өздерінің қаржылық жағдайын нашарлаған дәлелдейтін құжаттарды тіркеу міндетті. Бүгін Алматы облысының әкімі Амандық Баталов жұмыс сапарымен Ұйғыр ауданында болды. Әкімдікте беделді қарттармен, белсенді жастармен кездесті. Аудандағы ахуал әлеуметтік-экономикалық жағдайдан қанықты, проблемаларын тыңдады. Аймақ басшысы қордаланған мәселелер бойынша ертең аудан азаматтарына онлайн қабылда өткізеді. Артынша бірқатар әлеуметтік нысанды араламақ. Бұл туралы толыққанды ертеңгі жаңалықтардан көресіздер. Алматы облыстық мемлекеттік қызмет істері департаментіне жаңа басшы тағайындалды. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігі аппарат басшысының бұйрығымен бұл қызметті енді Ләззат Бейсеқұлова атқарады. Ол бұған дейін департамент басшысының орынбасары лауазымында болған. Үш жоғары білімі бар, еңбек жолын 1998 жылы Талдықорған қаласы әкімінің аппаратында бас маман болып бастаған. Араға жылдар салып бөлім басқарма басшысы хатшылық меңгерушіге дейін өсті. 1972 жылы туған Алматы облысы Көксу ауданының тумасы. Жаңа басшыны бүгін ұжымға ресми түрде облыс әкімі таныстырды. Амандық Баталов Ләззат Мұқатайқызының адал еңбегін атап өтті. Көп жылдық тәжірибесі туған өңірін өркендетуге ықпал ететініне сенім білдірді. Тәрбие жұмыс жағынан мемлекеттік қызметкерлерді, государственность, это наша с вами общая задача. Мен өзім арнайы келіп отырмын. Оқталды, экзамен тапсырды, барлық неден совещаниеден өтті. Мына орның құтты болсын, жұмысыңыз жемісті болсын. Мемлекеттік органға, біздің департаментке осы қызметкерлеріне барлық жағдай жасап қойдыңыз. Мынандай ғимарат тура әкімдіктің қасында, осындай орталықта тек қана бізге ғана бар шығар. Сізге көп-көп рахмет. Панфилов ауданында ауызсу мәселесі әлі де өзекті. Мысалы, Сарыбел ауылдық округіне қарасты Тұрпан ауылының тұрғындары ауызсуды үнемдеп қолданады. Өйткені 2000-ға жуық халықты тәулік бойы тіршілік көзімен қамту мүмкін емес. Тұрпандық тұрғындардың күнделікті шаруасы су тасумен басталады. Өйткені мұнда орталықтандырылған су жүйесі біреу ғана, оның өзі ескі. 1975 жылы салынған тозған су мұнарасы жер астынан ауыз суды тартуға күші жетпейді. Бар судың өзі 6 сағат қана жетеді. Ауыл тұрғындары таңғы сағат 7-ден түскі уақыт 2-ге дейін су алып үлгеруі тиіс. Болмаса сусыз қалады. Мен осы ауылдың тұрғынымын. Суға келіп су алу қиын. Үйімнен 1-2 километр алыста тұрады суым. Кейде балашағамен суға келіп үлгермей қаламын су алып. Таңертеңгісін алып үлгермесек, ертесінде алуға тұра келеді. Кейде қаладан алып келеміз. Әзірге 2000-ға жуық тұрғыны бар ауыл осындай суағарды пайдалануға мәжбір. Оның өзі әр көшеде үшеу ғана. Жалпы бұл елді мекенде ауыз судан тапшылық байқалғанымен егін, мал суғаратын су мөлшері жеткілікті. Қысы жазы арық жүйелерінен су үзіксіз ағып жатады. Ауыл тұрғындарын тіршілік нәрімен қамту үшін мына 1 гектар жерге су мұнарасын салу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл аумақта 50 шаршы метр су жинайтын мұнара мен 220 текше метрден 2 су жинау қоймасы мен жер асты суды соратын 2 ұңғы құрылады. Қазір құрылыс жұмыстары қызу. Бұл бағытта жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 230 миллион теңге бөлінген. Көріп тұрғандарыңыздай, бағанағы бірінші скважина 250 метр тереңдікте бұрғыланып бітті. Әзір суды качать етіп, тазалау жұмыстары жүріп жатыр. Су деңгейі 90 метрде бастап су бар екені былтырағы анықталған. Екіншісін осы су качать етіп болғаннан кейін, сорып болғаннан кейін, тазаланып болғаннан кейін екіншісін бұрғылайды. Екі скважина болады.
бағанағы 1 гектар жерде бүйірді хлора Сатурна, насос второго подъема, проходная, қысқасы заман талабына сай, жасалады бұл бірінші этабы. Ия, бұл жұмыстың бірінші кезеңі ғана, ал құрылыс жұмыстарының екінші кезеңі келе жылы іске аспақ. Яғни құрылыс жұмыстары толық аяқталған соң, ауыл тұрғындары ауыз сумен тәулік бойы қамтылады. Жұртшылық бұрынғыдай белгілі уақытта ғана су тасымай, үйме үйге су жүйелерін тарту жұмыстары толық атқарылады. Бұл ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында іске аспақ. Әзір ауыл негізінде 6 сағат 7 сағаттың төңірегінде ғана су ішеді. Өйткені бағанағы құрылыс системаның ескіруіне байланысты жүйенің тәулік бойы су беру, тұрғындарды сумен қамтамасыз ету мүмкіншілік жоқ болып тұр. Биыл міне құрылыс қаржы бөлініп, осы жоба іске асса халық игілігіне дұрыс болатын еді. ДКЗ бойынша ақша бөлінген, бұл жобада осы ауылдан ауыл тұрғындарынан 33 адам жұмыспен қамтылу керек. Бүгінгі күнде міне құрылысшылар 3 күннің төңірегі болды жұмыстарын бастап атқанда, әзір 5 адам жұмыс жасап жатыр. Енді жоба осы материалдардың келуіне байланысты, құрылыс материалдарының адам санын көбейте береміз. Әзір бағанағы тіркеуде тұрған жұмыссыз ретінде адамдарымыз бүгінгі күнде тұрғындарымыз дайын. Аяқталуы келісім шарт бойынша биыл 90 айы. Жалпы Панфилов аудандағы барлық елді мекендер 100% ауыз сумен қамтылған, алайда кейбір су құбыр жүйелері тозған. Ескірген су мұнарларын қайта жаңарту, құрылыс жұмыстары жүріп жатыр, дейді аудандық түкш бөлімінің басшысы. Арман Тазабековтың айтуынша, биыл бұл бақтағы жөндеу жұмыстарына мемлекеттік жол картасы аясында 288 миллион теңге бөлініпті. Биылғы жылы жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасымен бізге Алмалы ауылына жаңағы екінші этабына 38 миллион теңге бөлінді. Оған қазір жұмыстар массовый басталды. Жұмыспен қамту арқылы адамдар алынды, барлығы жұмыс істеп жатыр. 1000 метрдей жаңағы полиэтилен құбырлар салынды. Ары қарай осы жұмыс июль айының аяғына, август айының басында аяқтаймыз жоспар бойынша. Бұл енді Алмалы негізі кезінде, Совет одағы кезінде салынған құбыр жүйесімен ауыз сумен қамтылып отыр. Но бірақ біз мына жаңартып, бәрін жасап береміз. Елена Серікбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан. Парламент халық денсаулығы туралы кодексті қабылдады. Енді құжат президенттің қол қоюына жіберіледі. Бұл туралы бүгін өткен мәжілістің жалпы отырысында белгілі болды. Палата депутаттары ілеспе заң жобасына сенаторлар енгізген өзгертулермен келісті. Онда кейбір нормалар қылмыстық кодекстен алынып, әкімшілік құқық бұзушылық қатарына қосылған. Дәрігерлер клиникалық зерттеулерді дұрыс жүргізбесе, жаңа емдеу тәсілдерін қолданып, науқастың денсаулығына зиян тигізсе, онда бұл қылмыстық кодекске сай қарастырылмақ. Сонымен қатар кодексте ата-аналардың міндетті екпеден бас тарту жайлыда нормалар бар. Салауатты жұмыс орындарын құру және жұмыскерлердің скринингтерден өту міндеттемесі заңнамалық түрде көзделген. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің отырысында берген тапсырмасына сәйкес, парламент сенатының депутаттары халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекс жобасына өзгерістер мен толықтырулар енгізді. Бұл өзгерістер мен толықтырулар мәжіліс мақұлдаған кодекс жобасының тұжырымдамалық мәнін өзгертпейді. Осы кодекс жобасына Қазақстан Республикасы парламентінің сенаты енгізген өзгерістер мен толықтыруларды қарай келіп, келісулеріңізді ұсынады. Қолдауларыңызды сұраймын. Естеріңізге сала кетейік, бүгінгі жалпы отырыс төрағасыз өтті. Себебі 16 маусымда кезекті тестілеуден өткен Нұрлан Нығматулиннен коронавирус анықталған. Ол 9 және 11 маусымда денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановты қабылдапты. Қазір мәжіліс төрағасы өзін өзі оқшаулап, қашықтықтан жұмыс істеп жатыр. Құрметті әріптестер, біздің депутаттар... Елордада соңғы 3 тәулікте 150 адамнан коронавирус инфекциясы анықталған. Олардың 50% өзінің вирус жұқтырғанын білмейді, себебі дерт симптомсыз жұққан. Ал ауруханаларға күніне 500-ге жуық науқас келіп түссе, жартысына пневмония диагнозы қойылады. Оның ішінде денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов та бар. Нұр-Сұлтан қаласында 17 маусымдағы жағдай бойынша 2951 коронавирус инфекциясы тіркелді. Елордалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Сәуле Қисы
Исықова, қаладағы эпидемиологиялық ахуал нашар деп бағалап отыр. Елордалық дәрігерлер 3 айдан бері күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Зертханаларға да үлкен жүктеме түсіп отыр. Себебі тест тапсыру тек денсаулық үшін ғана емес, жұмысқа бару үшін де керек. Ішінде жүріп 20 вирусологта коронавирус инфекциясын жұқтырыпты. Бұрын қалада бір зертхана жұмыс істесе, қазір қаламызда 5000-ға дейін зерттеу жүргізетін 8 зертхана бар. 17-ші маусымда шамамен 170 мың тест өткізілді. Қазір 40 мыңнан астам тест қол жетімде. Індеттің құрығына елордалық 112 жүкті әйелде іліккен, оның 17-сі аман-есен аяқ қолын бауырына жинат, ал 78-і әлі стационарда жатыр. На текущую дату уже количество задействованных стационаров в городе достигло 10. Қазіргі кезде жұмылдырылған стационарлар саны 10-ға жетті. Қосымша провизорлық стационарлардағы орындар саны 300-ден 705-ке дейін жеткізілді. Бүгін жұмыс күні аяқталғанға дейін бөлек перзентхананы немесе COVID перинаталды орталықты ашу көзделген. Яғни осы іс қайта бейімдеу есебінен жүзеге асырылады. Екі ай ұйғамақтан кейін елордалықтар мамыражай тіршілікке көшіп кеткен. Масканы талап етпесе таққысы жоқ. Сәуле Қисықова әр үндеуінде қала тұрғындарына немқұрайлықпен қарамауды қорқытып та өтініп те айтады. Если горожане будут также себя вести, егерде қала тұрғындары қазіргідей жауапсыз немқұрайлы жүрсе, онда олардың барлығына ауруханалардағы дәрігерлер мен орындар жеткіліксіз болады. Сәйкесінше тұрғындарға медициналық көмек дер кезінде көрсетілмеуі мүмкін. Ұсынылған санитарлық нормаларды орындамасаңыздар өте күрделі әрі ауыр жағдай орын алуы ықтимал. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Хабарымызды одан әрі жалғастырсақ, кәсіпкерліктің көші түзелсе, ел экономикасы ілгерілейді. Елде шағын және орта бизнес өкілдеріне қолдау көрсетудің екінші кезеңі басталды. Бұл төтенше жағдай мерзімінде кәсібін уақытша тоқтатқандар үшін мемлекет тарапынан көрсетілген арнайы көмек. Наурыздың 15-і мен маусымның 15 аралығында кәсіпкерлердің несие төлеу мерзімі шегерілген еді. Нәтижесінде республика бойынша 2 миллион адам осы жеңілдікті пайдаланыпты. Тағы 1500-і несиені жеңілдікпен кредиттеу бағдарламасына іліккен. Енді мемлекет тарапынан дәл осындай қолдау тағы да жалғаспақ. Маусымның 15-інде арнайы бұйрық шықты. 16-сынан бастап несиесін кейінге шегеру және қайта несиелендіру бойынша өтініштер қабылдана бастады. Өздерінің қаржылық жағдайын нашарлаған дәлелдейтін құжаттарды тіркеуі міндетті. Өтініш келіп түскен кезден бастап 20 жұмыс күнінен аспайтын мерзімде жаңағы қаржылық ұйым шешімін жариялайтын болады. Арыздары пошта арқылы немесе қағаз жүзінде немесе онлайн ресурс арқылы банктарға жіберуге болады. Әр кәсіпкерлерден түскен ұсыныстарды әрқайсысына жеке қарастыратын болады. Егер сол мәлімет бойынша ақпарат сол программа кірмейтін болса, сол уақыт карантин кезінде істейтін мекемелер болса, ол мүмкін қатыса алмайды. Бұл кәсіпкерлік субъектілерін қолдау бағдарламасы 90 күннен кем емес мерзімге деп жоспарланып отыр. Барлығы елдегі ахуалға байланысты болмақ. Қажет болса мерзімі ұзартылуы мүмкін дейді мамандар. Шағын және орта кәсіпкерлік субъектісі жаңағы қаржылық ұйымға өтініш беріп, қаржылық ұйым оның өтінішін қабылдамаған жағдайда ол қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің жергілікті өкілдіктеріне немесе басты офисына өз арызымен, шағымымен жүгінсе болады. Өткен шайда қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігіне 300-ге жуық арызбен өтініш түсіпті. Мамандар барлығын саралаған. Нәтижесінде барлық мәселе оң шешімін тапқан. Еске салайық, кәсіпкерлер өтініші шектеулі бір ай мерзім аралығында ғана қабылданады. Яғни шағын және орта бизнес өкілдері 15-ші қыркүйекке дейін тиісті құжаттарды жауапты қаржы ұйымына өткізуі тиіс. Нәтижесінде несие төлемі кейінге шегеріледі, сондай-ақ қайта қаржыландыруға мүмкіндік алады. Меруерт Қыдырбайқызы, Надир Хамзин, Нұржан Мұханов, Жетісу телеарнасы.
Алматы облысында жастарды қолдау арналған елбасының ел үміті бастамасы жүзеге асып жатыр. Аясында 1000 бала елбасы медалі жобалары ұйымдастырылып отыр. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары мәлімдеді. Гүлбақыт Қасенованың айтуынша 25-26 маусым күндері 1000 бала жобасының екі кезең өтпек. Ол Алматы мен Талдықорған қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектептерінің базасында өтеді. Оған 5-6 сыныптағы 1150 оқушы қатыспақ. Олар функционалдық сауаттылығы мен абстрактілік, логикалық ойлау қабілеттерін компьютерлік тестілеу және арнайы критерийлер негізінде іріктеледі. Женгімпаздар облыстағы дарынды балаларға арналған мамандандырылған лицей, гимназияларға конкурстық іріктеусіз білім алуға қабылданады. Ал елбасы медалі патриоттық танытқаны және белсенді азаматтық ұстанымы үшін берілетін ерекшелік белгісі. Жоба 7 бағыттан тұрады, қатысушылар 14-29 жас аралығында болуы шарт. Жалпы ел үміті бастамасына облыстық бюджеттен 77 миллион теңге қарастырылған. 1000 бала олимпиадасына қатысушы бұл біздің ауылдық мектептердегі 5-6 сынып оқушылары. Ал елбасы медаліне қатысушы 14-29 жастағы кез келген бағыттағы оның екен жайына, әлеуметтік жағдайына ешқандай қатысы жоқ, кез келген жастар қатысалады. Елбасы медалінің жеңімпаздары заңнамаға сәйкес жоғарғы оқу орындарының гранттарын алады, бұдан бөлек облыс әкімінің грантына да ие болады. Жалғастырамыз. Бүгінде әлемде 8 миллион 300 мыңдан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 447 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 4 миллион 300 мыңдан аса науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Латвияда дәрігерлер құрметіне биіктігі 6 метрлік ескерткіш орнатылды. Ол Рига қаласындағы ұлттық көркемөнер мұражайының алдына қойылды. Авторы Айгар Бекше. Оның айтуынша бұл туындыны жасауға дәрігерлердің өз бастарына қауіп-қатер төнгеніне қарамастан, дертке шалдыққандарға барынша көмек беріп жатқаны үлкен әсер еткен. Сондай-ақ коронавирус пандемиясы әлемге денсаулық сақтау саласы қызметкерлерінің қоғам үшін қаншалықты маңызды екенін көрсетіп берді, дейді автор. Үндістанда 500 вагон коронавирусқа шалдыққандарды емдеу орталығына айналады. Жергілікті билік вирусты жұқтырғандарды емдейтін ауруханалардың жетіспеушілігіне байланысты осындай шешім қабылдапты. Әрбір вагон 3 оттегі маскасымен жабдықталған. Осылайша бұл елде індетті жұқтырғандарды емдейтін 8000 орын пайда болмақ. Бұдан бөлек билік қарттар үйлерінде науқастарды емдеу орталықтарына айналдыруды көздеп отыр. Ал Калифорнияда коронавирусқа қарсы арнайы спорт залдар ашылды. Мұнда адамдардың қашықтықты сақтай отырып, спортпен айналысуына мүмкіндік бар. Спорт зал кеңістігі түссіз материалдар мен жеке ұяшықтарға бөлінген, әрі тек бір адамға арналған. Онда спортпен шұғылдануға арналған гантельдер мен басқа да жабдықтардың жеке жиынтығы бар. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Сақтанған сан соқпайды. Қаратал ауданында қарақшылық азайды. Мұнымен қоса тонау мен жол көлік жағдайлары да кеміген. Жергілікті полиция өкілдері бұл тұрғындар арасында жүргізілген алдын алу шараларының нәтижесі, дейді. Аудан аумағындағы қылмыстың алдын алу мақсатында тәртіп сақшылары жаяу режимге көшкен, яғни тұрғындарға үй тонау, көлікті айдап әкету және қалтасын қағып кету сынды ұрлықтардан сақтану жолдарын түсіндіреді. Халық көп шоғырланатын сандар, шағын және орта кәсіп иелерінде аралайды. Жекеменшік ғимараттардың іші сыртына бейне бақылау орнату қажеттігін жеткізеді. Олардың болуы өз кезегінде кәсіп иелеріне ғана емес, тәртіп сақшылары үшін де тиімді. Өйткені күдіктілерді анықтап, қылмысты ашуда мұндай құрылғылардың көмегі зор. 18:00-ден 23:00 аралығында кешке түнгі деп айтса болады. Осындай рейдтік шаралар жүргіземіз. Өз дүниелеріне жаңағы сақ болуларын сұраймыз жаңағы адамдардың. Қылмыстарының түрлері азайды деп айтсам болады. Енді ол сол профилактикалық жұмыстардың жүргізілген жұмыстардың нәтижесі ме деп ойлаймын. Қаратал ауданында жыл басынан 8 жол көлік оқиғасы тіркелген. Салдарынан 17 адам жарақат алып, біреуі көз жұмған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда айтарлықтай аз көрсеткіш. Дегенмен мамандар жағдайды бақылауда ұстауды жөн санайды. Күн сайын аймақ көшелерінде рейдтік шаралар өткізіп, тұрғындардың жол ережелерін сақтауын қадағалайды.
ежедневно сотрудник отдела полиции. Жол көлік оқиғалары үшін Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабына сәйкес қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Көбіне тіркелген жағдайлар жүргізушілердің жылдамдықты шамадан тыс асыруынан болып отыр. Біздің тараптан әрдайым бақылау шаралары ұйымдастырылып отырады. Сонымен қатар түсіндіру ақпараттық жұмыстары да өткіземіз алдын алу мақсатында. Әмина Құдайберген, Мәди Байболсынов, Жетісу арнасы, Қаратал ауданынан. Бүгінге осы, мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын, сау болыңыздар.